Жаһандану дәуірінде түрлі діндер мен мәдениеттердің тоғысуы жиі ұшырасатын жағдай. Оны шектеуге әлеуетті елдердің де әлі жете бермейді. Ал көп мәдениеттілік кейде ел арасына жік салып жатады. Бұл ретте бірлікті ту еткен Қазақстанның бірегей тәжірибесі көпке үлгі. Ең бастысы мұнда дінге мемлекет араласпайды. Соның өзі тұрақтылықтың негізін нығыздай түсті, дейді Үндістаннан келген мейман. Астананы көріп керемет әсер алдым. Көрініп тұр. Қазақстан батыл қадаммен алға жылжып келеді. Мынау елордаңызда соған лайық. Ал шартараптан жиналған дінбасылардың мына керемет шаһар екі күн бойы өз бесігінде тербетпек. Ол келісім мен бейбітшіліктің бесігі.